Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Харекет тағдырларында тағы бір тағдырға назар салатын боламыз. Әке мен ана балаларының бақыты үшін барын салып жүр. 4 бірдей балалары бар. Оның ішінде екеуі ерекше жан екен. Енді бәріне шыдайсың ғой. Бірақ балам үшін деп барын салып тұрған ата-ананы көргенде шынымен де көмектескім келеді. Мына тағдырдың ішінде менің жүрегіме өтіп кеткен бір сөз бар. Кез келген әкенің жүрегін тебірентеді. Тіпті кез келген көрген адамның жүрегін тебірентеді деп ойлаймын. Өте өткір сөз. Сіздің өзіңіздің әлеміңіз бөлек шығар. Менің өзімнің әлемім бар. Өмір сүріп жатқан. Оның, басқалардың, әркімнің өз әлемі бар. Бүгін харекет тағдырларындағы талқылайтын тағдыр. Бұл бір бөлек әлем. Осы маңда, осы диванның үстінде, осы жерде, бесік мен диванның екі арасында менің әлемім бөлек 4 балам. Жолдасым мен супермаркетте мен кассир болып жұмыс істеп жүргенде, ол продавец болып жұмысқа кіріп, сол магазинде таныстық. Үйленем саған деп айтты маған. Басында сен де сөйтіп жүріп үйленіп кеттік. Семья болып кеттік. Мысалға, біреу саған, ей, мал десе ренжиміз ғой. Мына үлкен ұлымыз кәдімгідей дефектологпен жұмыс істеп, ит сияқты өріп, мал сияқты маңыраған кезде қуандық. Тым болмаса көшіп кет, немесе босатып бер деп айтса да, енді ол жерде жоқ, біз кетпейміз деп тұрып алмайсың ғой, көшіп босатып бересің ғой квартирасын, бірақ ауру балаларыңды алып кет деп айтқанды енді білмеймін, енді кішкене үйтіп айтпай қойса болар еді деп ойлаймын да өзім. Енді екінші баламызды да аутизм деп естіген кезде қабылдау қиын болды кішкене. 5 жасында білдік, 5 жасқа дейін еркелікпен сөйлемей жүрма, мінезі сондай бұзық болып жүрма деп ойладық та. Врачтарға апарамыз. Ол емделмейді дейді біреулер болды осылай сөйлемей кетеді дейді. Содан енді білмегендіктен әркімнің сөзін жүрегіне қабыл аласың, анда жүгіресің, мұнда жүгіресің. Өмірде ең қорқатын ажырасып кетем ба деп қорқам. Осы қиыншылықтың бәріне шыдай алмай кетіп қалам ба деп қорқам. Өзім таксовать етем, арасында стройкада істеймін. Болады бір клиент шықпай қалады. Сол бір жалғыз қалып қалған уақыттарда ойланам, не істеп жүрмін деген сияқты. 2 балам болса анандай болып ауырып жатыр. Оларды емдете алмай жатырмын. Қалай болады? Көп сұрақтар мазалайды да мен. 3 баламен мен больницаға жете алмаймын да. Бір баланы біреу ұстап жүру керек, кішкентайым бар, екінші баланы да қолынан ұстап жүру керек, өйткені жай ештеңе қолынан жетектеп бара алмайсың. Машинаның дөңгелектің астына қарай жүгіреді, қорқыныш сезім жоқ да, итке қарай жүгіреді. Қасында жүрсем де бір рет баламды итке талаттырып ала жаздадым, үлгере алмай қалдым, қолынан ұстап, көшедегі кетіп бара жатқан дәу төбетке қарай жүгіріп, сипалайым деп. Енді қорқыныш сезім жоқ да, бұларда суға қарай жүгіреді. Ол баламды жындыханаға жатқызған кезде өте қиын болды маған. Кәдімгідей андай өзім апардым.
кіргізіп кетіп баратқан кезде сол балам көз қарасы маған қатты өтті. Андай, әке бір өз-өзіме сондай келді ішінде. Бар қолыңнан келген осы жерге келіп тыққаның ба? Сол керек болды. Сол қиын болды. Жүрек тіл жіберді, тіл. Жолдасым аман болсын. Ризамын мен оған. Тастап кетпегеніне. Қолдау көрсетеді әлі шейін. 4 жыл сыйлағаныңа рахмет деп айтады. Сол 2 ауыз сөздің өзі жылылық береді. Мына жерге бассейн жасап отырған енді қазір күннің ыстығында кішкене балалар сумен ойнап, көшеге нетпей жүгірмесін боласы. Мен бұйырса шет-шетін бәрін жұмсағырақ бір заттармен жасап, ортасына палаткасын төсеп, дайым бассейн болып шыға келеді. Енді балалардың кішкене уақыттары бөлініп, сумен ойнап, соның бәрі андай бір жоқшылыққа келіп тірейді. Жетпейтінке жеп тірейді да, қолынан басқа ештеңе келмейді. Біреуден қарыз алып, емдетейін десең де, ол емделсе қуанатын едім. Оның емделмесе де, ертең ол ақшаның сұранысы бар. Оны қайтарып беру керек. Бірақ болашақта осындай нәрселер бізді тосып тұр деп ойламадық. Бірақ Аллама ризамын. Қандай сынақ болсын, қандай қиыншылық болсын, барлық нәрсеге қолымнан келгенше төзем балаларым үшін. Мойымаймын. Бір арасында бір жылап алатыным бар, ешкім жоқ кезде. Олай мойымаймын, қолымнан келгенше өз-өзімді мықтымын деп, өз-өзімді мотивация беремін. Мен мықтымын, мен балаларым үшін мықты болу керекпін деп. Машинаны арендаға алғам, күніне 11 мың теңге төлеймін. Аптасына бірлез аударып отырам. Аптасына 66 мың теңге. Больницаға апарып келу керек, медосмотры бар, прививкалары бар деген сияқты. Сондай кездерде енді емін-еркін жұмыстан шыға алатындай да, жұмыста кедеріп қалып қалмайтындай. Кел, молодец, кел. Мамам қолына ұстаймыз, кел, мамам қолына ұстаймыз. Қолда кел. Ел қатар саябаққа, енді біреу үшін саябаққа барып, жаңа аллейкасында жүріп, мороженое жеу, біреу үшін бір болмайтын нәрсе шығар, бірақ мен үшін соның өзі үлкен бір арман. Әй, анда жүгірме, қолынан ұста, отырма, жатпа, домалама деп ғырым шықпай, қолынан ұстап, тыныш қана қыдырудың өзі. Өйткені осы бөлмеден шыға алмай қалдық біз. Ерекше бала болғандықтан ешқайда шығара алмайсың. Былай тіке айтқан кезде будкаға қамап қойған, күшіктерді будкаға қамап қойғандай өсіресің ғой. Жүрегім ауырады кейде. Не көшеге шығара алмайсың, ешқайда. Мен шыны керек болашағымды бар ғой. Сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Керемет қылып елестетемін өз-өзіме. Ана үлкен ұлым айтқанда 2 этажды үй деген сияқты да. Сол. Байқаймысың мына ғажап тамашаны, бір адамға байланысты, бір адамның болашағы. Байыппенен көз жіберсең асау жылдар өрісіне, бір адамға байланысты, бір адамның жеңісі де дейді. Мұхтар Шаханов ағамыз. Бәлкім осы отбасының әлемі өзгеру үшін сізбенен біз атсалысуымыз керек шығар. Бәлкім сізбен бізге байланысты шығар. Әлем өзгермейді адам өзгермейінше. Адамды өзгерту үшін де жақсы адамдар жағынан табылу керек. Бұл отбасындағы үйдің үлкені, ұлдың үлкенінің
арман орындалсын. Харакет қылайық. Харакет тағдырлары.